Үшінші мектеп бірінші ә сыныбы оқушысы Әзімхан Айша Мұқағали Мақатаев. Әке. 1000. 1941 жыл ақпанда атқан. Сыртта аяз, ауылымызда аққа жапқан. Үреген үрейді соғыс дейтін, алапат шөпті аттандатқан. Аттан деді. Ол ертең аттанады. Аттансаң, еңбектің ақ табаны, күрегінің орнына қар алып, жәугенің рөлін атқарады. Ол ертең. Ол ертең аттанады. Жарты ай тұр сар аспанда, қозғалта ма? Үсірік әлді Қозғалта ма? Қозғалта ма? Әзем жер, туған жер топырағын, тұмар тігіп жатырмыз қалтамға. Ол отыр аямай-ақ ісіп алған, санасын мазалайды күшігірман. Аттан, әке, тамыз қой, кел саған, күлісі керек қой, күшігірман. Күші бар жан. Күшігір, күші бар. Бар жан. Атта, Неге? Неге бізге үмітсіз тесілесің? Аттан, әке, жолдан кешігесің. Кеудесінің шыбыны бар. Бақырлар тап жейді сені. Несібесін? Қалай сені жұбатам, анар ана? Сәуға тәңіріне жалынана. Мына тұрған еміс қала егер, саған жар, бізге әке табыла ма? Жап Жалынған. Жалынға ғазиз анам жылап қалған. Жоғалды сол бетіне бірақ арман. Сенбеймін әкем деген өлгенге, себебі ол үймеден тірі таңған.